Сәлем, достар! Бүгінгі біздің қызықты дерек қанатты қыз Хиуаз Доспанова туралы болады. 1922 жылы мамыр айының 15-ші жұлдызында Атырау облысы Ұлы Отан соғысында ерлікпен көзге түскен Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметовадан басқа 3-ші қыз Хиуаз Доспанова дүниеге келді. Есімі елге таныс батыр қыз аспан төрінде жауды дәлдікпен атып ешкімге дес бермеген. Мектепті алтын медальмен бітірді. Ең алғашқы әскери тапсырманы орындау үшін ұшаққа мініп жатқандағы құрбысы Мария Рум айтқан сөзі: «Егер мен тірі қайтпасам, мені коммунист деп қабылдаңдар». Майдандас құрбылары Хиуаз Доспанованы «Нежная Катя» деп атады. Жау Хиуаз Доспанованың полк қыздарын түнгі мыстандар деп атады. Талғат Бегелдинов 305, Леонид Беда 210, Сергей Луганский 390 рет ұшып, жауынгерлік тапсырмаларды орындады. Ал Хиуаз Доспанова 300-ден астам маңызды тапсырмаға жіберіліп, барлығында ерлік көрсеткен. Соғыстағы ерліктер үшін батыр қыз, қызыл жұлдыз, 2-ші дәрежелі отан соғысы ордендерімен Кавказды азат еткен үшін, Варшаваны азат еткен үшін медальдарын иеленіп, әскери атағы аға лейтенант шеніне дейін өседі. 2006 жылы ұшқыш Хиуаз Доспанова туралы «Қарыздар ұрпақтан» атты тұңғыш деректі фильм түсірілді. Алматы қаласында Хиуаз Доспанова атындағы көше бар. Үйлердің бірінде оның құрметіне ескерткіш тақта да бар. 2008 жылы Қазақстан Республикасының халық қаһарманы атағымен марапатталған. Атырауда Хиуаз Доспанова атындағы мұз сарайының құрылысы 2008 жылы қазан айында басталып, 2009 жылы маусым айында тапсырылды. Нысанның құны 1,5 миллиард теңгені орайды. Хиуаз Доспанованың құрметіне Air Astana авиакомпаниясы Embraer 190 ұшағын атады.